Шортанды кентінің номер бірінші мектебінде зияткерлік ойындарға арналған сынып ашылды. Аудандағы білім ошақтарының кезгелген оқушысы бұл кабинетке келіп, білім саласында икемделген үстел үстіндегі ойындарды ойнай алады. Жұмыстар зияткерлік сынып конструктор республикалық жобасы аясында аудан әкімдігімен бірлесіп жүргізілді. Оқушылар мен ересектер шахмат, дойбы және тоғызқұмалақ ойындарына машықтанып ойнай алады. Сыныптың ашылу салтанатына осы жобаның бастамашыларының бірі Гиннестің рекордтар кітабының рекордшысы Шортанды ауданының тумасы Сергей Цирульников қатысты. Спортшы туған жерінде осындай кабинет ашуды көптен армандағанын айтады. На самом деле очень большой вклад для нашего района. Шын мәнінде бұл біздің аудан үшін маңызды оқиға деп айтар едім. Президенттің өзі шахмат үстел ойындарының маңыздылығын атап өтті. Бүгін ашылған конструктор сынабы тек үстел үстіндегі ойындарды дамытып қана қоймайды. Сонымен бірге инклюзивті спортқа назар аударуды да білдіреді. Әрине, жергілікті биліктің қолдау көрсеткеніне алғыс білдіргім келеді. Айта кетейік, бұл республикалық жоба аясында облыс бойынша ашылып отырған екінші сынып. Оның басты ерекшелігі ауыл тұрғындары арасында үстел үстіндегі зияткерлік ойындарды дамыту. Балалар мен ересектердің бос уақытын ұйымдастыру, сондай-ақ мүмкіндік шектеулі жандарды әлеуметтендіру. Республикалық жоба аясында Сергей Цирульников Қазақстанның барлық өңірінде осындай кабинеттер ашуды жоспарлап отыр. Назерке Сейітова, Василий Павлиди, Алмас Сейфеддинов, Көкше, ақпарат.